Қытай елінде Азия ойындары өтіп жатыр. 20-шы қыркүйекте бастау алған байрақты бәсеке 8-ші қазан күні аяқталады. Бұл сайыс 2022 жылы COVID пандемиясына байланысты кейінге шегерілген болатын. Жат жердегі тартысы бәсекеде біздің қарағандылық спортшыларда бақ сынап жатыр. Семсерлесуден Қазақстанның ерлер командасы үшінші орынды иемденді. Және қарағандылық Артем Саркисян Азия ойындарының қола жүлдегері атанды. Семсерлесуден Қазақстан құрамасын Мұхамедәлі Рахманәлі, Саттархан Назарбай, Артем Саркисян және Жанат Нәбиев есімді спортшылар таныстырды. Біздің жерлестеріміз барлық кезеңнен еш қиналмай өтіп жартылай финалды оңтүстік Корея спортшыларына 41-45 есебімен есе жіберді. Осылайша қазақстандық құрама семсерлесуден үшінші орынды қанжығасына байлады. Соның ішінде қарағандылық Артем Саркисян бар. Поздравляем Артема Саркисяна с бронзовой медалью азиатских игр. Желаем дальнейших успехов и побед. Айта кетейік, жақында дүниежүзілік универсиадада Артем Саркисян қылыш бағдарламасы бойынша семсерлесуден Қазақстан Республикасы ерлер ұлттық құрамасының құрамында қола медаль жеңіп алды. Ал наурыз айында Италияның Падуя қаласында өткен жеке жарыстарда Қазақстан тарихындағы ересектер арасында семсерлесуден әлем кубогының бірінші медалі күмісті жеңіп алды. Дорогие спортсмены, мы все поздравляем вас с важным достижением, с заслуженной наградой. Пусть впереди вас ждут новые, более высокие вершины, которые вы с легкостью покорите. Был пройден долгий путь, но упорство и воля к победе оправдала все усилия. Бұл марапат бүкіл қазақстандық семсерлесу спорт үшін өте құнды. Өйткен ол Азия чемпионатында семсерлесуші ерлердің үшінші жеке медалі. Ал Қазақстан үшін бұл медаль 2023 жылғы Азиададағы 14-ші медаль болды. Қазіргі таңда ұлттық құраманың қоржынында 1 алтын, 2 күміс және 11 қола жүлде бар. Диас Елемес, Николай Шевелев, 5-ші арна.